Сәлеметсіздер ме? Қызылорда қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің физика пәнінің мұғалімі Қырықбаева Айнар Сәбитқызы болам. Бүгін сіздермен бірге жүргізілетін онлайн сабақ 10-шы сыныптар бойынша атомдық және ядролық физика, атомның және ядроның құрылымы тарауы бойынша сондағы изотоптар, ядролық теңдеулер тақырыбында болмақ. Бүгінгі біздің сабақта қарастыратын оқу мақсаттарымыз нуклеид түсінігінің мағынасын түсіндіру және радиоактивті ыдыраудың ядро құрамындағы өзгеріске алып келуін көрсететін теңдеуді жазу үшін нуклеидтің белгісін көрсету. Екінші мақсатымыз изотоп түсінігін білу және мысалдар келтіру. Және бүгінгі сабақтағы біздің жетістік критерийлеріміз білу түсіну дағдылары бойынша атом құрылымын біледі, протондар саны мен массалық санды анықтайды, және түсіну бағалау дағдылары бойынша изотоп ұғымын біледі, түсіндіре алады, изотоптардың қолданысына мысалдар келтіре алады. Бүгінгі біздің сабағымызда қажетті пәндік лексика және терминология. Қазақ тілінде атом, орыс тілінде де атом, ағылшын тілінде атом. Қазақ тілінде атомдық нөмір, орыс тілінде атомный нөмір, ағылшын тілінде атомик намба. Қазақ тілінде нуклеид, орыс тілінде нуклеид, ағылшын тілінде нуклеид. Қазақ тілінде атом ядросы, орыс тілінде атомный ядро, ағылшын тілінде атомик нуклеус. Протон, қазақ тілінде, орыс тілінде протон, ағылшын тілінде протон. Қазақ тілінде нейтрон, орыс тілінде нейтрон, ағылшын тілінде нейтрон. Қазақ тілінде электрон, орыс тілінде электрон, ағылшын тілінде электрон. Қазақ тілінде изотоп, орыс тілінде изотоп, ағылшын тілінде изотоп. Бүгінгі сабағымызға қажетті диалогқа және жазуға қажетті сөз тіркестер. Бір элементтердің изотоптарының ядроларындағы протон саны мен электрон саны бірдей болады. Бір элементтердің изотоптарының нейтрон саны әртүрлі болады. Бір элементтің изотоптарының массалық саны әртүрлі болады. Жалпы біз сабағымызды бастамас бұрын ең бірінші атом құрылысына тоқталғым келеді. Атом құрылысы. Жалпы біз білеміз, 20-шы ғасырдың басында ғалымдардың алдында мынадай өзекті мәселелер тұрды. Олар, атом күрделі болса, оның құрамы қандай? Атом қандай бөлшектерден тұрады және олар қалай орналасқан? Яғни біз бұған дейін атомның құрылысы жөніндегі көзқарастарға тоқталатын болсақ, бұл жөнінен бұл сұраққа жауап беру үшін. Ең бірінші Демокрит, яғни гректің ұлы ғалымы, ол атомды, яғни заттың ең бөлінбейтін бөлшегі деген атау берген болса, 20-шы ғасырда Томсон өзінің қара жүзім қосылған пудинг моделін ұсынды. Яғни Томсонның моделі бойынша, яғни ол жерде бізде атом сфера тәріздес. Яғни осы жаңа біздің электрондарымыз жаңа қара жүзім сияқты атомның ішінде орналасады деген ұйғарымға келген болатын тұғын. Ал бұл ұйғарымды кейіннен жоққа шығарған Эрнест Резерфорд болатын. Және Эрнест Резерфорд сол арқылы өзінің тәжірибесін жасай отырып, атомның планетарлық үлгісін ұсынды. Жалпы Резерфорд өзінің жасаған тәжірибесін, сіздер алдыңғы сабақтан білетін боларсыздар, алтын фольгаға альфа бөлшекті атқылау нәтижесінде ол мынадай қорытындыға келеді. Атомның бұл кішкене бөлігінің заряды оң, ал массасы үлкен болуға тиіс. Сонда ғана оң зарядты альфа бөлшектер сиректе болса, үлкен бұрыштарға бұрыла алады. Себебі атта зарядталған бөлшектер ғана бір-бірінен тебілетіндігін біз бұрыннан білеміз. Ал электрондардың заряды теріс, массалары өте аз болғандықтан, массасы үлкен альфа бөлшектердің бағытын өзгертуге олардың ақпалы мұнша болмайды. Яғни суреттен көріп отырсыздар, біздің альфа бөлшегіміз атомның ядросына тура келгенде, яғни
осы жерге келген кезде олар бір-бірімен аттас болғандықтан тебіліп қайтатындығы, ал атомның жаңағы электро немесе ядроға сәйкес емес тұстарында оның әртүрлі бұрыштар жасап ауытқитындығын анық байқауға болады. Осы арқылы Резерфорд өзінің тәжірибесін негіздей отырып, атомның планетарлық моделін ұсынған болатын. Атомның планетарлық моделі бойынша жалпы атомның құрылысы мына суреттегідей. Атом ядродан тығыз орналасқан центрінде және оны айнала қозғалатын теріс зарядты электроннан тұрады деген болатын. Енді біз келесі, бұл атомның ядросын әрі қарай зерттей келе, энергия мен импульсінің сақталу заңына сүйене отырып, 1932 жылы Резерфордтың шәкірті Челли ядро құрамына кіретін жаңа бөлшек нейтронды ашты. Енді кез келген элемент атомының ядросы екі түрлі бөлшектерден, протондар мен нейтрондардан тұратыны белгілі болды. Оларды жалпылап айтқанда нуклондар деп атауға болады, ал тұтас ядроны нуклид деп атауға болады. Суретте көріп отырғандарыңыздай, ядро құрылысы протон мен нейтрон, яғни бұл жерде біздің ядроны көрсетіп тұр, яғни протон мен нейтроннан тұрады, бұны тұтастай нуклондар деп атаймыз, немесе ядроны кей жағдайда нуклид деп те атауымызға болады. Атом тұтастай алғанда бейтарап. Олай дейтініміз, суретте көріп отырғандарыңыздай, атомның ядросында оң зарядты протон саны қанша болатын болса, оны айнала қозғалатын теріс зарядталған электрондардың саны екеуі тең болады. Сондықтан да оң заряд пен теріс зарядтардың саны тең болуына байланысты атом бейтарап болып есептеледі. Ал нейтрондардың заряды жоқ, сондықтан да ол атомдардың зарядына ешқандай әсер етпейді. Ядродағы протондар мен нейтрондардың жалпы санын біз А мен белгілейміз. А санын массалық сан деп атайды. Өйткені атом массасы негізінен нуклидте, ядрода, яғни протондар мен нейтрондарда жинақталған. Арасында да әрбір протонның массасы электронның массасынан 1836 есе, ал нейтронның массасы 1845 еседей үлкен. Элементтердің, ядроларының сол элементтердің периодтық кестедегі таңбалармен белгілейді. Мысалы, сутек ядросы H, ал уран ядросы O таңбалармен белгіленеді. Нақты бір элементтің ядроларындағы протондар саны Z өзгермейді, ал нейтрондар саны әртүрлі болып кездеседі. Осыған сәйкес, химиялық элементтің ядролардағы нуклондар саны A өзгеріп отырады, яғни массалық саны өзгереді. Енді атом ядросының құрылысына тоқталайық. Біз элементтердің ядролары реттік санына қарайда, нуклон санына қарайда бір-бірінен ажыратылатындығын Менделеев кестесінен көре аламыз. Ядролардың осындай ерекшеліктерін дәл көрсету үшін олардың таңбаларының төменгі жағына реттік нөмірі Z, бұл жерде бізде реттік нөмірі 2, ал жоғарғы жағында нуклондар саны А, яғни ол 4 бізде. Мына жерде мысалы гелий ядросын қарастырып отырмыз. Демек массалық сан деп отырғанымыз ол протон саны мен нейтрон санын қосқанға тең болады. Ал реттік нөмірі тек қана протон саны мен анықталынады. Химиялық элементтердің Z реттік санының да, А нуклондар санының да үлкен физикалық мағынасы бар. Z саны, яғни элементтің реттік нөмірі, сол элемент атомының ядросындағы протондар санына тең. Ол арқылы ядроның заряды анықталады. Яғни кутин плюс Z көбейтілген элементар заряд. Элементар зарядқа біз Z санын реттік санын көбейтетін болсақ, сол ядроның зарядын таба аламыз деген сөз. Енді бағана өткенде А атомдағы масса, Z протон саны, N нейтрон саны. А нуклондардың санын анықтау үшін, яғни массалық санды біз протон мен нейтронның санын бір-біріне қосамыз.
Ал Z протондардың санын атом нөмірін анықтау үшін, онда біз массалық саннан нейтрон санын шегереміз. Ал енді N нейтрон санын анықтау үшін, онда біз нейтрон санын анықтау үшін, онда массалық саннан біз керісінше протон санын шегереміз. Изотоп. Енді келесі. Бір химиялық элементтің нуклиді, яғни атомдық нөмірі бірдей, бірақ массалық саны әртүрлі белгілі бір элемент атомдарының түрлерін біз изотоп деп атаймыз. Суретте көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде бізде сутегінің изотоптары. Протий, дейтерий және третий берілген. Изотопта міндетті түрде химиялық элементтің кезілген. Ондағы реттік нөмірлер сақталады, Z-тен Z-ке деп жазылуға болады, және массалық сандары сақталмай, сондықтан да А тең емес А деп жазаламыз. Изотоптардың атомдарындағы нейтрондар саны әртүрлі болады. Массалық саны әртүрлі болып табылады. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай бізде оттегінің изотоптары берілген. Оттегі 16 изотопы, оттегі 17 изотопы, оттегі 18 изотопы. Енді бұл жерде барлықтарыңыз көріп отырғандай, онда протон саны 8. Егер де онда протон саны 8 болмаса, онда ол оттегі атомы емес болады. Енді әр қайсында қанша нейтрон барын анықтап көрейік. Ол үшін жаңа алдыңғы өткен формуланы қолданамыз. Яғни бізде нейтрон саны N тең болады А азайтылған Z-ке. Сондықтан да бірінші оттегі 16 изотобында 16 азайтылған 8, яғни 8 нейтрон бар. Оттегі 17 изотобында 17 алынған 8, яғни 9 нейтрон бар. Оттегі 18 изотобында 18 алынған 8, яғни 10 нейтрон бар. Енді сутегі изотоптан тоқталайық. Сутегі атомдары бір ғана протон немесе бір электроннан тұрады, бірақ кейбір сутегі атомдарының бір немесе екі нейтрондары да болады. Оған дәлел сутегі изотоптарына H1 изотобы, жаңа біз айтқан протий, дейтерий. Бұл жерде енді біз H1-де бір болған кезде, бірінші протеида протон саны 1, электрон саны 1, нейтрон саны жоқ, өйткені 1 азайтылған 1 нөл болады. Екіншісінде сутегі, яғни 2-де дейтерийде протон саны 1, электрон саны 1, нейтрон саны 2 азайтылған 1 бірге тең. Одан кейін третийде, яғни бұл жерде бізде протон саны 1, электрон саны 1, нейтрон саны 3 азайтылған 1, демек 2 нейтрон болады. Литий изотоптары. Литий изотоптары, литий 6 изотопы. Протон саны 3, электрон саны 3, нейтрон саны 6 азайтылған 3, 3-ке тең. Литий 7 изотопы. Протон саны 3, электрон саны 3, нейтрон саны 7 азайтылған 3, яғни 4-ке тең. Литий 8 изотопы. Протон саны 3, электрон саны 3, нейтрон саны 8 азайтылған 3, яғни 5-ке тең болады. Көміртегі изотоптар. Көміртегі 2, көміртегі 13, көміртегі 14 изотоптарын үшін қарастыратын болса, көміртегі 12 изотобында протон саны 6, электрон саны 6, нейтрон саны 12 азайтылған 6, 6-ға тең. Көміртегі 13 изотобында протон саны 6, электрон саны 6, нейтрон саны 13 азайтылған 6, тең 7-ге. Көміртегі 14 изотобында протон саны 6, электрон саны 6, 14 азайтылған 7, 6 арқылы біз нейтрон саны, яғни 8 екендігін байқап отырмыз. Хлор изотоптары. Хлор 35 және 37 изотоптарын қарастыратын болсақ, хлор 35 изотобында протон саны 17, электрон саны 17, нейтрон саны 17, яғни 18. Хлор 37 изотобында протон саны 17, электрон саны 17, нейтрон саны 37 азайтылған 17, яғни 20-ға тең. Азот изотоптары. Азотта 2 изотоп бар. Бірінші азот 14, екінші азот 15 изотопы. Азот 14 изотопында протон саны 7, электрон саны 7, нейтрон саны 14 азайтылған 7, яғни 7-ге тең. Азот 15 изотопында протон саны 7, электрон саны 7, нейтрон саны
Өмісіл әтілған 7, 8-ге тең. Келесі бізде уран изотоптары. Уран изотоптарына тоқталатын болсақ, уран 235, уран 238, уран 234. Яғни, 3 изотопы бар. Уран 235-те протон саны 92, электрондар саны 92, нейтрондар саны 143. Уран 238 изотопында протондар саны 92, электрондар саны 92, нейтрондар саны 146. Уран 234 изотопында протондар саны 92, электрондар саны 92, нейтрондар саны 142. Келесі бізде күкірт изотоптары. Күкірт изотоптары төртеу. Бірінші күкірт 38 изотопында протондар саны 16, электрондар саны 16, нейтрондар саны да 16. Сәйкесінше, енді күкірт 33 изотопында протондар саны 16, электрондар саны 16, нейтрондар саны 17. Күкірт 34 изотопында протондар саны 16, электрондар саны 16, нейтрондар саны 18. Күкірт 36 изотопында протондар саны 16, электрондар саны 16, нейтрондар саны 36-дан 16, яғни 20. Енді изотоптың қасиеттеріне тоқталайық. Бір элементтің барлық изотоптарында электрондар саны мен олардың орналасуы бірдей болғандықтан, яғни электрон мен протон саны тең болғандықтан, олардың химиялық қасиеттері де бірдей болады. Алайда олардың массаға қатысты физикалық қасиеттерінде, мысалы, диффузия жылдамдықтарында сәл айырмашылық болады. Сондай-ақ, олар радиоактивтілік секілді ядро қасиеттерімен де ерекшеленеді. Изотоп ядросында протондар саны бірдей, ал нейтрондар саны әртүрлі болады. Олардың электрондық қабықшасының құрылысы бірдей, және химиялық элементтердің периодтық жүйесінде бір орынға орналасады. Яғни протон саны өзгермегеніне байланысты, яғни зет реттік нөмірі де олардың өзгермегендіктен периодтық жүйеде бір орында орналасады. Атомдардың ядролары протондар мен нейтрондардың белгілі бір санынан тұрады. Әрбір элемент атомы ядросындағы протонның саны сол элементтің реттік нөміріне тең болады. Радиоактивті изотоптарды ғылымда, өнеркәсіпте, ауыл шаруашылығында, медицинада қолдану күннен күнге артып келеді. Алайда табиғи радиоактивті изотоптарды пайдалану көптеген қолайсыздықтар туғызады. Оның себебін түсіндіруде қиын емес. Табиғи радиоактивті нуклеидтер, мысалы уран, радий ядролары, тағысын сияқты радиоактивті элементтер массалық сандары жоғары болып келеді. Сонымен қатар, олардың жартылай ыдырау периодтары да 4,5 миллиард жылды құрайды. Оның үстіне ауыр элементтер табиғатта шашыранды түрде сирек кездеседі. Сонымен әрі арзан, әрі жеңіл және жартылай ыдырау периоды өте қысқа жасанды радиоактивті изотоптар шығаруға болмас па деген сұрақ болады. Осындай радиоактивті изотоптар қоршаған ортаға да көп зиян келтірмейді. Қолданыс тапқаннан кейін оның радиоактивті нуклеидтері тез ыдырап, қауіпті сәуле шығармайды. Демек біздің табиғи изотоптарымызға қарағанда жасанды изотоптардың тиімділігі ол тез ыдырап кететініне байланысты өзінен қауіпті сәуле шығармайтындығында. Зерттеулер жеңіл элементтерді де әртүрлі бөлшектермен атқылау арқылы жасанды радиоактивті изотоптарды алуға болатындығын көрсетті. Сол арқылы біз енді радиоизотоптар жасанды жолмен алынатын радиоактивті изотоптарды, яғни радиоизотоптарды деп атау қалыптасқан. Радиоизотоп алғаш рет алюминиді альфа бөлшегімен атқылау арқылы 1934 жылы алынды. Мына жерде көріп отырғанымыздай алюминий реттік нөмірі 13, массалық саны 17,
алюминийге альфа бөлшегін арқылау арқылы біз гелий қосылып, гелийдің реттік нөмірі 2, массалық саны 4. Және сол арқылы реакция нәтижесінде бізде фосфор пайда болды. Фосфордың реттік нөмірі 15, массалық саны 30. Енді біз реакцияға дейінгі элементтердің реттік нөмірлерін, яғни зарядтарының қосындысы сақталады. Сондықтан да 13-ке 2-ні қосқанымызда 15, фосфордың реттік нөмірі заряды, протон заряды 15, және одан бөлек нейтрон шығады. Нейтронның заряды 0, және массалық саны 1-ге тең. Сондықтан да бұл жерде бізде реакциямыз массалық сандары бойынша да нәтижесі реакцияға дейінгі қосындысы 27 қосылған 4, 31 болатын болса, реакциядан кейінгі массалық сандардың қосындысы 30 қосылған 1, 31-ге тең болып тұр. Бұл реакциядан шығатын бізде фосфор, оның жартылай ыдырау периоды 3 минуттан аспайды. Енді сол сияқты магнийді нейтрондармен атқылағанда натрий изотобы пайда болады. Магнийдің реттік нөмірі 12, массалық саны 24. Нейтронда протон заряды, яғни заряды жоқ, 0-ге тең, массалық саны 1-ге тең, және одан кейін шығатын реакциядан кейін бізде натрий, натрийдің реттік нөмірі 11, массалық саны 24. Және сонымен қатар бізде сутегі изотобы, яғни H1-де1 бөлініп шығады. Енді бұл жерден біздің тағы да реакцияға дейінгі зарядтардың санымен, массалық сандардың реттік нөмірлерінің қосындысымен, массалық сандардың қосындысы бір-біріне тең екендігін байқауымызға болады. Сутек, яғни бөлініп шығып тұрған бұл жерде, сутек термоядролық отын ғана емес, тамаша химиялық отын болып та табылады. Ол оттекпен қосылып жанғанда, яғни химиялық реакцияға түскенде, күл мен түтін күй орнына қоршаған ортаны ластамайтын тап-таза мөлдір су түседі. Осылайша жер қойнауында қоры азайып келе жатқан органикалық отын сутекті пайдалану идеясы туындайды. Жалпы жасанды радиоактивті тұңғыш ашқан жасанды радиоактивті тұңғыш ашқан олар Ирен Жоли-Кюри және оның күйеуі Фредерик Жоли-Кюри. Бұл кісілерге 1935 жылы осы ерен еңбектері үшін Нобель сыйлығы тапсырылған болатын. Химиялық элементтердің көпшілігі атомдық салмақтары, массалары, яғни әртүрлі изотоп қоспасынан тұрады. Изотоптардың өмір сүру кезеңі секундтың мыңнан бір бөлігінен бірнеше миллион жылдарға дейін созылады. Бүгінгі таңда 264 тұрақты изотоп, 50-ге жуық табиғи, яғни радиоактивті изотоптар және мыңнан астам жасанды радиоактивті изотоптар белгілі. Изотоптар атомның массаларында, сондай-ақ ядросының спиндері мен магниттік моменттері мәндерінде айырмашылық болады. Берілген элемент изотобының қасиетіндегі бұл айырмашылық бізде изотоптық эффект деп аталады. Изотоптардың кейбір айырмашылық оларды жеке бөліп алу үшін қолданылады. Изотоптарды зерттеуге, әсіресе оларды бір-бірінен бөлу мәселелеріне қосқан үлесі үшін ағылшын ғалымы Фрэнсис Уильям Астон 1922 жылы, ал ауыр сутекті, яғни дейтерий тапқан үшін Гарольд Клейтон Юри 1934 жылы Нобель сыйлығын иеленді. Изотоптардың атомдары белгілі бір ортаға қозғала отырып, радиациялық сәулелер арқылы сол ортаның жай-күйі туралы үнемі хабар беріп тұрады. Сондықтан радиоактивті изотоптардың атомдарын таңбалы атомдар деп те атайды. Өйткені олардың белгілі ортадағы қозғалысын және мөлшерін, концентрациясын радиоактивті сәулелерді тіркейтін сезгіш аспаптар арқылы біліп отыруға болады. Енді изотоптардың қолдануына келсек, химиялық элементтердің әртүрлі изотоптарының қолданылуы өнеркәсіп және ауыл шаруашылығында
атом энергетикасында, қазіргі заманғы биология мен медицинада, қоршаған ортан зерттеу, басқа да кен орындарының түрлі салалардағы ғылыми зерттеулер, ғылыми зерттеулерде мысалы химиялық талдау, түрлі элементтердің сирек изотоптардың шағын сомалар грамм немесе жылына тіпті миллиграмм есептеуде әдетте талап етіледі. Ғылыми зерттеулерде тұрақты және радиоактивті изотоптар кеңінен табиғатта кездесетін процестердің алуан түрлі зерттеуге, яғни трансферлер, тектер ретінде пайдаланылады. Ауыл шаруашылығында изотоптар реттелген атомдары жылы фотосинтез процестерін, ассимиляциялық тыңайтқыштар және өсімдіктер фосфор, калий арқылы азоттың пайдалану тиімділігін арттыру үшін қолданылады. Медицина және биологиядағы қолданысы: тыныс алудың диагностикалық мониторингі, тірі ағзаларда метаболиттік жолдарын қадағалауда қолданылады және фосфор 32 және йод 131 радиоизотоптары ішкі ақауларды анықтауға, өсімдік бойындағы және адам мен жануарлар бойындағы, тамырлар мен ішек қарындағы заттардың қозғалысын бақылауға қолданылады. Сөйтіп, ішкі органдардың күйін біліп, ондағы жара мен ісіктердің диагностикасы жасалынады. ақшта статистика мәліметтері бойынша күніне 36 мыңнан астам медициналық процедуралар изотоптарды пайдалану арқылы 100 миллион зертханалық сынақтар жүргізеді. Компьютерлік томографиямен байланысты ең көп процедуралар жүргізіледі. Енді археологияда қолданысы: әртүрлі элементтердің ыдырау уақыты әртүрлі болып келеді. Осылайша олардың ыдырау уақытына байланысты изотоптардың археологияда және тау жыныстарының жасын анықтауда қолданады. Өнеркәсіпте іштен жану қозғалтқыштарында поршенді сақиналардың тозуын бақылау әдісінде қолданылады. Сонымен қатар домна пештері метал диффузиялық процестерді жеделдету үшін де қолданылады. Жерасты құбырларымен ағатын сұйықтарға таңбалы атомдарын аз ғана қосып, олардың қозғалысын арнайы детектор арқылы бақылап, құбырдың жарылған жерін тез тауып алуға болады. Изотоптардан арнайы материалдар жасау: уран 235 изотобынан ядролық қарулар мен ядролық реакторларда, одан кейін радиоиммундық анализ, яғни ғылым мен техника саласында, кобальт пен гамма сәулелік стресслерді заян сәулелік стресслерді тазалау мақсатында, қолдан сұрыптаудағы мутацияны жеделдету мақсатында, таңбалы атомдар, бағалы заттарды, қымбат бұйымдарды, сондай ақ ақша банкноттарды сараптау үшін де осы изотоптар қолданылады. Енді бүгінгі сабаққа қатысты жалпы біз меңгеруіміз керек жетістік критерийлері, олар: білу түсіну дағдысы бойынша атом құрылымын біліп, протондар саны мен массалық санды анықтай алуымыз керек, және түсіну бағалау дағдылары бойынша изотоп ұғымын біліп түсіне алу және изотоптардың қолданысына мысалдар келтіре алу болатындығын. Бізде енді осы мақсаттарға байланысты бірінші тапсырма: изотоптар үшін саны бірдей болуы тиіс. Сіздер қалай ойлайсыздар? Ол нейтрондардың ба, әлде протондардың ба, әлде электрондардың ба? Изотоптар үшін бірдей болады, ол әрине бізде Б және С жауап, яғни протондар мен электрондардың саны үнемі сақталады. Өйткені біз айтқан болатынбыз, атом бейтарап, ондағы протон саны мен электрон саны тең болады, ал протон саны, яғни реттік нөмірі, изотоптар сақталатын болғандықтан онда әрине бізде протондар мен электрондардың саны сақталады. Екінші тапсырма: изотоптар үшін саны бірдей болмайды. Қай бөлшектің саны бірдей болмайды? Нейтрондардың, әлде протондар, әлде электрондар? Сіздер қалай ойлайсыздар? Әрине бұл жаңағы біздің сұрағымызға керісінше
саны бірдей болатын протондар мен электрондар болатын болса, саны бірдей болмайды, ол нейтрондар. Яғни изотоптар осы нейтрондардың саны арқылы бір-бірімен ерекшеленеді екен. Бізде үшінші тапсырма. Бұл жерде бізде хлор 37, яғни бейтарап атомында қанша протон, қанша нейтрон және қанша электрон бар. А жауабы 37 протон, 37 нейтрон және 37 электрон бар. Б жауабында 17 протон, 37 нейтрон және 17 электрон бар. С жауабында 17 протон, 20 нейтрон және 37 электрон бар. Д жауабында 17 протон, 20 нейтрон және 17 протон бар. Е жауабы жауаптардың ешқайсысы дұрыс емес болып табылады. Сіздердің ойларыңызша бұл жерде дұрыс жауап. Әрине бұл жерде жауаптардың ешқайсысы дұрыс болып табылмайды. Себебі хлор 37 бейтарап атомында бізде 17 протон, 17 электрон, соған сәйкес нейтрон санын массалық санын 37-ден 17 шегере отырып 20 болатындығын көре аламыз. Демек бұл жерде бізде жауап Е болады. Келесі бізде 4-ші тапсырма. Бұл жерде кестені толтырыңыз. Айта кететін нәрсе, бұл жерде тапсырмалардың барлығы ағылшын тіліндегі ресурстардан алынып аударылды. Сондықтан да ең соңғы бетіндегі берілген ресурста ол міндетті түрде көрсетілетін болады. Енді бірінші көміртегі 12, көміртегі 14 изотопы, темір 54, темір 56, темір 57 изотоптарын үшін Z, яғни протон саны қанша, А массалық саны қанша, және протон саны, нейтрон саны және электрон санын анықтау тапсырмасы беріледі сіздерге. Енді біз, яғни Z реттік нөмірін қалай анықтайтын едік? Біз реттік нөмірін бұл изотоптар үшін Менделеев кестесіндегі оның қай нешінші нөмірде тұрғандығын, яғни периодтық жердегі орны арқылы анықталды. Демек көміртегі 12 үшінде, көміртегі 14 үшінде Z саны бірдей болу керек. Тек қана оларда айырмашылық массалық сандарында болады, яғни А өзгеше болады. Ал протон мен нейтрон электрон сандары, протон әрине Z реттік нөмірмен тең болады, және соған сәйкес протон саны мен электрон саны да тең болады. Ал нейтрон саны ол массалық саннан протон санын шегере отырып тауып аламыз. Олай болса, жауап әрине бізде былай көрсетіледі. Көміртегінің реттік нөмірі 6, соған сәйкес ондағы протон саны да 6, нейтрон саны да 6 және электрон саны да 6. Нейтрон саны 6 дейтін себебіміз, массалық санынан адам зетті шегеретін болса, 12-ден 6-ны онда 6-ға тең болады. Көміртегі 14 изотопында Z реттік нөмірі 6, массалық саны 14, протон саны 6, соған сәйкес электрон саны да 6 болады, ал нейтрон саны 14-тен 6-ны шегере отырып 8 екендігін анықтаймыз. Темір 54 изотопында оның реттік нөмірі 26, массалық саны 54, протон саны 26, соған сәйкес электрон саны да 26, ал нейтрон саны 54 азайтылған 26, бұл жерде бізде 28 болады. Темір 56 изотопында Z реттік нөмірі 26, массалық саны 56, протон саны 26, нейтрон саны 30, демек электрон саны да 26. Темір 57 изотопында реттік нөмірі 26, массалық саны 57, протон саны 26, нейтрон саны 31, электрон саны 26. Келесі,
Хлордың екі изотобы бар. Олардың біреуіндегі нуклон саны 35, ал екіншісінің нуклон саны 37. Хлордағы протон саны 17. Енді кестені хлордың бейтарап атомына қатысты мәндермен толықтырыңыз. Протон саны қанша, нейтрон саны қанша және электрон саны қанша? Бұл жерде көріп отырғаныңыздай, нуклон саны, яғни массалық санда ғана өзгеріс бар. Егер біз осы химиялық элементтің реттік нөмірін білсек, біз онда оның протон санын анықтай аламыз. Протон санына қарай отырып, электрон санын анықтай аламыз. Ал массалық санынан протон санын шегере отырып, біз нейтрон санын анықтайтын боламыз. Әрине, бізде дұрыс жауап протон саны нуклон саны, яғни массалық саны 35 хлор үшін, протон саны 17, нейтрон саны 18, электрон саны 17 болады. Ал нуклон саны 37, массалық саны 37, яғни хлор 37 изотобы үшін, протон саны 17, нейтрон саны 20, электрон саны 17 болады. Енді изотопқа есептер шығарып көрейік. Ол үшін бізде магнийдің 3 изотопы берілген. Магний 24, магний 25, магний 26 изотоптарының ядроларының құрамында енетін протондар мен нейтрондардың санын табыңдар. Мен енді өзім кесте түрінде шығаруды ұсынам, өйткені әрі түсінікті, әрі тез болады. Сондықтан да магнийдің изотоптарын алдымен жазып аламыз. Магний 20, еріктік нөмірі 12, магний 24 изотопы, магний 25 изотопы, магний 26 изотопы. Реттік нөмірі 12 болуына байланысты, ондағы протондар саны өзгеріссіз қалады. Яғни периодтық жүйеде оның орны өзгермеу керек изотоп үшін. Сонда 3 изотоп ішінде протондар саны 12-ге тең болады. Соған сәйкес протондар саны, электрондар саны тең болуына байланысты, бізде электрондар саны да 12, 12, 12. Сәйкесінше нейтрондар саны. Енді біз массалық санынан А-дан Z-ті шегере отырып, жымыртазайтылған 12-ден, яғни нейтрон саны 12, демек магний 24 изотобында 12 нейтрон болады. Магний 25 изотобында бізде жымыртазайтылған 12, 13 нейтрон болады. Магний 26 изотобында 26 азайтылған 12, яғни 14 нейтрон болады. Келесі бізде неон. Неонның изотоптары берілген, осылардың ядроның құрамына енетін протондар мен нейтрондардың санын табыңдар. Әрине, бұл жерде де біз неондардың изотоптарын алдымен жазып аламыз бірінші бағанға, екінші бағанға. Оның реттік нөміріне қарай отырып, яғни 12-ні көре отырып протондар санын жазып шығамыз. Одан кейінгі бағанға протондар саны мен электрондар саны тең болғанына байланысты электрондардың санын жазып шығамыз. Енді сәйкесінше одағы нейтрондар саны. Неон 20 изотобында нейтрон саны 10, неон 21 изотобында онда нейтрон саны 11, неон 22 изотобында нейтрон саны 22. Енді уран изотоптарындағы ядроларының құрамына енетін протондар мен нейтрондардың санын табайық. Тағы да кестеге жазып аламыз. Реттік нөмір 92 болуына байланысты протондар саны барлық 3 изотоп ішінде 92 болады. Және протондар саны мен электрон саны тең екенін ескере отырып, электрон саны 92-ден болады. Енді сәйкесінше нейтрондар саны. Уран 233 изотобында нейтрон саны 141, уран 235 изотобында нейтрон саны 143, уран 238 изотобында нейтрон саны 146. Енді бізде Cambridge International As and the Level Physics курстық электронды оқулығында мынадай тапсырмалар бар екен, құрылымдық сұрақтар есебінде. Бірінші, әрбір жағдай үшін ядролық ыдыраудың теңдеуін жазыңыз. Яғни полоний изотобын альфа бөлшекпен атқылау арқылы қорғасынның изотобы алынды. Екінші жағдайда стронций изотобында бета бөлшекпен атқылағанда И3 изотобы пайда болды. Неліктен нуклон саны өзгермейтіндігін түсіндіріңіз. Әрине, бұл біз үшін бірінші, біз теңдеуді жазуымыз керек. Ол үшін дұрыс жауап мына жерде полонийді, яғни полонийден міндетті түрде қорғасын және альфа бөлшек шығады. Бағана айтып өткеніміздей, реакцияға дейінгі
массалық сандардың қосындысы реакциядан кейінгі массалық сандардың қосындысына тең екендігін көріп отырмыз. 206-ға 4-ті қоссақ 210 шығады. Ал 82-ге 2-ні қоссақ онда 84 шығады. Енді стронцийден мына жерде итри шығады, өйткені бізде электрон міндетті түрде бетта бөлшек. Алшауда міндетті түрде бізде электрон шығады, ал альфа бөлшекте атылаған дегенде онда бізде міндетті түрде гелий бөлініп шығады. Енді нейтрондардың келесі сұрақта нейтрондардың біреуі протон және электронға түрленеді. Сондықтан да нейтронның жоғалып және протонның артуының нәтижесінде жалпы нуклон саны бірдей болатындығын біз нәтижелі теңдеу арқылы көре аламыз. Енді тағы да келесі құрылымдық сұрақ, онда торий изотобында радон изотобын алу үшін 3 альфа бөлшек және 2 бета бөлшек шығады. Радон изотобының нуклон саны мен протон санын анықтаңыз. Ол үшін біз нуклон саны азая кеткені бізде альфа бөлшек атқылаған кезде бізде ол жерде 4, яғни массалық саны 4 болғандықтан оны 3 альфа бөлшек болғандықтан 3-ке көбейтеміз, сол кезде 12 болады. Сондықтан радондағы нуклон саны бастапқы 90 массалық санынан 12-ні шегеру арқылы біз 78 болатынын анықтаймыз. Ал протон саны да азая кеткені бізде протон санында мына жерде көп отырсыздар, 3-ті 2-ге көбейтеміз және одан шегереміз, 1 азайтылған 2, яғни бета бөлшек 2 рет, 3 альфа бөлшек болғандықтан 3-ті яғни 2-ге көбейтеміз, бетадан 1 болады, беттік нөмір 12-ге көбейту арқылы 4 шығады. Осы арқылы радонның протон санын 38 азайтылған 4, яғни 34 болатындығын анықтауымызға болады. Енді бүгінгі сабақтан сіздерде кері байланыс есебінде мына жерде көріп тұрсыздар. Мен бүгінгі изотоптар тақырыбын, оның қолданысын, изотоптардың қай жерде қолданатындығы жөнінде және изотоптың жалпы анықтамасын, массалық санды, қанша изотоп болады және олар бір бірімен қалай ерекшеленетіндігі жөнінен білдім десеңіздер, онда мен сабақты дұрыс мына жердегі мен барлығын түсіндім, түсінгенімді достарыма түсіндіріп бере аламын дегенді тыңдасаңыздар болады. Ал егер де сіздер бүгінгі сабақ барысында енді теңдеулер барысында немесе қолданысы тұрғысынан массалық сан мен электрон саны, протон санын есептеу барысында сіздерде қиындық туындайтын болса, онда мен түсіндім, бірақ әлі түсінбеген тұстарымды сұрағым келеді, түсін таңдауларыңызға болады. Ал егер де мен сабақты дұрыс түсіне алмадым, маған бұл тақырыпты қайта қарап шығуым керек десеңіздер, онда үшінші жағдайды таңдасаңыздар болады. Яғни бұл жерде кері байланыс есебінде бүгінгі сабақ төңірегінде сіздердің қалай түсінгендіктеріңізді білгім келеді. Бүгінгі сабақта пайдаланған ресурстар мына жерде тұрса көрсетілген. Егер өздеріңізге қажетті есептесеңіздер, осы сілтемелерге кіру арқылы өздеріңізге қажетті ақпараттарды ала аласыздар. Бұл жерде видеоролик түрінде және текст түріндегі датапқа қатысты түрлі ақпараттар берілген. Және мына жерде, яғни Cambridge International Advanced A-Level Physics курс клубының оқулығынан да көптеген ақпараттар алуға болады. Анимация түріндегі, сұрақ түріндегі, тест түріндегі тапсырмалар берілген. Назар аударып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Сау болыңыздар.